Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in, thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Құрметті бауырлар, біз әр жұмалық ақида сабағымызда имам Тахауи, Ақидат Тахауия кітабынан жалғастырамыз. Біз бүгінгі сабағымызда имам Тахауидің «Вала шай'a ю'джизуху, вала илаха ғайру» деген мәтінінен жалғастырамыз. Алдыңғы сабағымызда жалпы біраз мәселелерге тоқталдық. Алдыңғы сабағымызда біз Алла Субхана Тағаланың серігі жоқ деген сипатына толығымен кіріп, яғни қандай мәселелерде, әсіресе осы сифат мәселелерінде кейбір жағдайларда сол сифатына мағынауи серік қосып кету қаупі мәселелері айтылды. Сонымен қатар Аллах Субхана Тағаланың қамтуы, Аллах Тағала Субхана Тағаланы қамту, Аллах Тағаланы ақылмен жету мүмкін емес екендігі де сөз етілді. Бүгінде сол мәселелерге қатысты, яғни Аллах Тағаланың сипатына қатысты сабағымыз жалғасады. «Вала шай'a ю'джизуху», яғни Аллах Субхана Тағаланы әлсірететін, Аллах Субхана Тағаладан басып түсетін еш нәрсе жоқ. Яғни біз құлшылық ететін Аллах Тағаладан асатын, оған шамасы келетін еш нәрсе жоқ деген сенім жүректе нық болу керек. Басқа бір құдайшыл діндерде ана құдай мықты, мына құдай мықты, ана құдайдың пәрмені мынандай деп өз ақылдарымен, қиялдарымен адасып жатады. Жоқ. Біздің сенімізде Аллах Субхана Тағала бәрінен құдіретті, бәріне толық шамасы жетуші. Неге? Өйткені Алла Субхана Тағала осы жоқ болған әлемді бар етті. Өзі жасады. Демек, Алла Субхана Тағаланың ілімімен тұрған, Алла Субхана Тағаланың құдіретімен тұрған нәрселер, ол Алла Субхана Тағаладан асып кете алмайды. Алла Субхана Тағалаға оның шама шарқысы жетпейді. Алла Субхана Тағала қасиетті Құранда айтады: «Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ауалайса аллази халақас самауати вал арда биқадирин ала ай яхлуқа мислахум бала ва хувал халлақул алим». Ясин сүресінің 81-ші аятында сондай аспандар мен жерді толық жаратқан Алла Субхана Тағала дәл сондай нәрселерді жарату салу Аллах Тағала оған шамасы келеді емес па? Әрине Алла Субхана Тағала ол сондай жаратушы ілім иесі дейді. Демек, Алла Субхана Тағала ол шамасы келмейді деген нәрсе жоқ. Сізде бар, менде бар. Бір нәрсеге шамам келеді деп айта аламын, бір нәрсеге шамам келмейді деп айта аламын. Өйткені біздің бойымыздағы Алла Субхана Тағаланың берген құдіреті ол шектеулі. Алла Субхана Тағаланың құдіреті шексіз. Алла Субхана Тағаланың құдіреті шексіз. Сіз ақылыңызға келмейтін, ақылыңызға мүлдем қонбайтын нәрселерді Алла Субхана Тағала жасай алады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сондай момын мұсылмандарды сүйіншілеп, Алла Субхана Тағала сіздерге сондай бір керемет жәннат әзірледі деді. Ол жәннаттың ішіндегі нәрселерді әлі көздер көрген жоқ деді. Әлі көздер көрген жоқ деді. Әлі ол жәннаттың ішіндегі сондай бір әуендер, дыбыстарды әлі құлақтар естімеген нәрселер бар деді. Демек, Алла Субхана Тағала біздің Алла Субхана Тағаланың құдіреті, ұлықтығы, ол біздің ақылымыздан да арғы нәрселерді жасауына Алла Субхана Тағаланың құдіреті шексіз жетеді. Алла Субхана Тағаланы жаңағы еш нәрсе әлсірете алмайды. Осы жерде Алла Субхана Тағаланы еш нәрсе алдай алмайды деген нәрсені қоссақ болады. Еврей қауымы неден адасты?
оларға Аллах субхана тағала пәлен бір күнде балық жемеңдер деген сынақ берді. Яғни сенбі күнінде балық жемеңдер деген сынақ берді. Олар Аллах тағаланы ойлап қалды, бір алданады, білмей қалады деген бір сондай біз Аллах тағаланы біз айналып өтуге шамамыз келеді деп, олар бір қулық істегісі кеп, жаңағы сенбі күні аулап, жексенбі күні жеп, сондай бір өздерінше не жасаған, бір айла жасағысы келген да, бірақ Аллах субхана тағала ол әр айланың өзінің шарасын қолданушы. Яғни Аллах субхана тағаладан айналып өтетін еш нәрсе жоқ. Осыны меңзеп жатыр. Уәлә иләһә ғайру. Аллах субхана тағаладан басқа ешбір табынушы тәңір жоқ. Бұны кімдерге айтып жатыр? Мүшіріктерге айтып жатыр. Бір қызығы, араб мүшіріктері Алла тағаланың бар екен білген. Бірақ та Алла тағалаға бар екен біле тұра, сол Алла тағалаға жақындататын тағы да бір құдайлар бар деген жаман сенімге кеткен. Ли юқаррибуна зульфа дейді. Яғни Аллах субхана тағала біз пұттарға табынамыз, сол Алла тағалаға жақындау үшін деген сияқты нелерге, сенімдерге кеткен жоқ. Тек құлшылыққа лайықты ол Аллах субхана тағала ғана құлшылыққа жасау үшін, Аллах тағалаға жету үшін басқа бір пұттар арқылы немесе бір басқа бір серік қосулар арқылы Аллах тағалаға жетпейді. Аллах субхана тағаланың ешқандай серігі жоқ. Енді осы тұста Аллах субхана тағаланың 14 сипатына біздің ахлі сүнна уәл жамаа ғұламалары ерекше тоқтап соны шарықтап кетеді. Ол деген сөз Аллах субхана тағаланың сипаттары осы сипаттармен шектелді деген нәрсе емес. Аллах субхана тағаланың сипаттары, көркем есімдері ол 99 болса, бір нелерде одан да көп деп жатады. Бірақ бұл 14 сипатқа тоқталып, бұның бәрін шарықтауының себебі негізгі адам баласының тарихында, мұсылмандар мен дінсіздердің арасында Алла субхана тағаланы тануда, немесе мұсылмандардың ішінде Алла субхана тағаланы дұрыс тануда осы 14 сипатта не болған? Пікірталастар болған. Сондықтан 14 сипатты жеке-жеке тоқталады. Біз әл-уджуд сипатын негізі өттік. Ол Аллах тағаланың бар болуында тартыс бар ғой. Аллах тағаланың бар болуында қарсы адасушылар бар. Олар жаңағы жоқ дейтін атеистер мысалға. Осы демек осы төңіректе пікірталас болғандықтан ақида ілімі тоқталып, Аллах тағаланың бар екендігін дәлелдеп, Құран хадиспен, ақылменен дәлелдеп өтеді. Екінші, Аллах тағаланың жаңағы бірлігі мәселесі қозғалып кетті алдыңғы сабағымызда. Одан кейін Аллах тағаланың әл-қидам уәл-бақа сипаттары, яғни Аллах тағаланың бар болуы, Аллах тағаланың бар болуында басталуы жоқ болуы, яғни басталуы жоқ. Аллах тағала ең соңғы болғанда да Аллах тағаланың бітпейтін сипаты, яғни бақа сипаты. Осылай жаңағы әл-вахдания, әл-илм, әл-қудра, әл-басар, әс-сама, әл-хая, мұхалифату лил-хавадис. Осы 14 сипатқа біз арасында тоқталып өтеміз. Бұл сипаттарды шарықтау себебіміз, өйткені көп мұсылмандардың ойына күмән салатын, көп мұсылмандардың ішіндегі талас тартыстар, адасушылар, жамағаттардың шығу себептері осы 14 сипаттың төңірегінде орын алғандықтан біз осыны шарықтап өтеміз. Жалпы ислам ғұламалары, ахлі сүнна уәл жамаа ғұламалары осы жаңағы 14 сипатты шарықтап
ішінде болған кейбір күрделі сұрақтарға жауап беріп, ішінде болған күмәнді жерлердің бәрін ашықтап беретін тәсіл ол бұрынғы біздің салаф солих ғұламаларымыздан келе жатқан ақида іліміндегі бір қалыптасқан үрдіс. Енді имам Тахауи өзінің мәтінінде Аллах тағаланы сипаттап, қадимун биля иптида, даимун биля интиха деген сипатқа тоқталады. Яғни Аллах субхана тағала ол ежелден бар. Ақылыңыз жетпейді. Ақыл жүргізбей қойыңыз. Өйткені қанша жүргізсеңіз де ақылыңыз оған жетпейді. Өйткені ақылыңыз сіздікі шектеулі, белгілі мөлшерде ғана қамтылған. Алла субхана тағаланың сифаты ол шектеусіз. Демек, Алла субхана тағала бар болуында басталу жоқ деп иман келтіріп тоқтаймыз, болды. Ары қарай сіз кірсеңіз де пайда жоқ, кірген күннің өзінде ол адасушылық алып барады. Өйткені ақыл таразысына сыймайтын нәрсе. Яғни Алла субхана тағалаға заман, уақыт, өмір, ғұмыр деген нәрселер жүрмейді. Алла субхана тағалаға мекен, орын деген нәрсе жүрмейді. Өйткені бұл екеуі де жаратылған ғой. Сахих Бұхарида хадис келеді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Кан Аллаху ва лам якун шайун гайра" дейді. Алла субхана тағала еш нәрсе болмаған кезде болды. Еш нәрсе болмаған кезде Алла субхана тағала болды. Кейіннен Алла субхана тағала қалам жаратты, лаухул махфуз жаратты, осылай деп келеді. Демек, Алла субхана тағала мекен жоқ кезде де, уақыт жоқ кезде де болды. Алла субхана тағала қараңғыда жоқ кезде, жарық жоқ кезде де болды. Ақылыңыз көтеріп жатыр ма? Көтермейді. Бірақ сондай болды. Алла субхана тағала қараңғыда жаратылған нәрсе ғой. Құранда не дейді? Біз түнде жараттық, сіздерді демалу үшін дейді. Біз күндізді жараттық, сіздер тіршілік ету үшін дейді. Демек, күндіз түн деген нәрсенің өзі жаратылған. Алла субхана тағала бұл жаратылыстардың ешқайсы жоқ болған кезде болды дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Демек, Алла субхана тағаланың екінші сипаты, бар болу сипатынан кейінгі сипаты ол қандай екен? Әл-қидам, яғни Алла субхана тағала бар, бірақ бар болуында басталуы жоқ. Енді мына бір ақыли нәрсеге тоқталайық. Лианнаху лау кана хадисан лафтақара иля мухтисин ва залика иля ахар ва халумма жарра иля ан ятасаллала ау янтахия иля қадимин ва тасаусулу мухалун фатааяна al-intihau иля қадимин. Негізі ақылыңызға салып қарасаңызда бұл әлемнің өзі дәлел болады. Ежелден басталуы жоқ бір нәрседен бастау алып тұрғандығы. Яғни Аллах субхана тағала осы нәрсені бар етіп тұрғандығы ақылыңыздың өзі егер зерек ойлансаңыз соған жеткізеді. Яғни бұл әлемде ешбір өлмейтін, мәңгі тірі болған, мәңгілік жаңағы тіршілікті бар қып, жоқ қып, басқарып отыратын бір нәрсенің бар екендігі сіздің ақылыңызда не болады? Оны мойындайды. Ал егерде мынандайға кетсе, ол мүлдем не емес. Жақсы, анау бар, оны не нәрсе бар етті, оны не нәрсе бар етті, ол оны қалай бар етті, ол кете бересіз. Мынандай сұрақтарда болуы мүмкін, Алла сақтасын. Аллах тағала бар, енді Аллах тағаланы кім бар қылды деген адасушы сұрақтар болуы мүмкін. Ал ол бар болғанды кім бар болғызды деп ары қарай оны
миллион ете есептесеңіз де түбіне жетпейсіз. Демек, түбінде бұл әлемді ежелден басталусыз бар нәрсе Алла субхана тағала ол басқарып тұр. Әрине ол барлығыңыздың сеніміңізде оған ешқандай күмән жоқ, бірақ кейде бір жаңағы шайтан ой салуы мүмкін, кейде бір анау әсіресе мынау философтар дейді ғой, оларда кейде кейбір мұсылмандарды күмәнға салып жатады. Осындай кездің бәрінде біз ақыли дәлелдерді білуіміз, нақыли дәлелдер білуіміз, иманымыздың, Аллаға деген иманымыздың дұрыс екендігі, дұрыс болуына, берік болуына иншалла үлкен жаңағы септігін тигізеді. Даимун биля интиха. Яғни Алла субхана тағала ол мәңгі, Алла субхана тағала мәңгі, аяқталусыз. Біз жаратылғанбыз. Енді Алла субхана тағала жаратылмаған жаратушы. Демек біз жаратылдық па? Біздің басталуымыз бар, аяқталуымыз бар. Алла субхана тағала бір мезеттерде жоқ едік. 1900 бір нәрсесінші жылдары жоқ едік мысалға. Алла субхана тағала сондай құдіретті, мына отырған бәрімізді бір тамшы судан істеді, жаратты. Сондықтан Аллах Тағала көп Құранда келтіреді. Адам баласы неге тәкаппарланады? Неге маған қарсы шығады? Неге жер бетінде қайқаңдап жүреді? Мен оны болмайтын бір тамшы судан жараттым ғой дейді. Қаласам мен оны жоқ қылып жіберемін ғой дейді. Қаласам мен оны бар қыламын ғой дейді. Сондықтан Алла Тағаланы тани білуіміз өзімізді жаңағы не? Ол тани білуіміз. Демек, Алла субхана тағала біздерді бір тамшы судан бастау алдырып жаратты. Алла Тағала қалаған күні ол басталуымызда аяқталу жасайды. Бірақ Алла Тағалаға басталу, аяқталу деген нәрсе жүрмейді. Өйткені ол бүткіл әлемдерді жаратушы, бүткіл әлемдерді басқарушы, жоқтан бар етуші субханаху ва тағала. Құранда Алла субхана тағала айтады, Хадид сүресінің 3-ші аятында: "Хуал аувалу вал ахир". Алла субхана тағала ең алғашқы және де ең соңғы дейді. Ондағы мағынасы ең соңғы алғашқы дегенде ол бітеді, басталды бітеді деген мағына емес. Яғни әуелден бар Алла, соңы жоқ Алла. Біз бұл жерде Алла мәңгі деген сеніммен тоқтауымыз керек. Енді мынандай күмәнді сұрақтар туады. Жәннатта, тозақта мәңгі ғой деп сұрақ туады. Солай ғой. Құранда Алла субхана тағала не деді? Ақиқатында шынайы иман келтіріп, жақсы амалды жасағандар, олар иман келтіргендер, олар жәннатта мәңгі болады деді. Тағы бір аятта: шындығында Аллаға қарсы келген дінсіз кәфірлер, Алланың аятына қарсы келген дінсіз кәфірлер, олар тозақ иелері, олар Алланың тозағында не болады деді? Мәңгі болады деген бір емес, бірнеше аят бар. Көп қайталанатын аяттардың бірі. Осы жерде тозақта, жәннатта мәңгі. Алла субхана тағалада мәңгі деген бір күмәнді сұрақ туса, оның жауабы иә. Тозақты да, жәннатты да Алла тағала мәңгі етті. Оны бір нәрсе мәңгі етті да. Кім? Алла тағала. Ол бір себептер арқылы мәңгілік сипатына ие болды. Оны мәңгілік жасап тұрған иесі бар. Ол Алла тағала. Ал Алла тағаланың мәңгілігін еш нәрсе жасамаған Алла субхана тағаланың ол өзінің хақ сифаты. Даимун биля интиха деген мағынасы осы. Вала яфна вала ябит. Яғни бұл сөз алдыңғы сөзімізге нығайт балмағына береді. Алла субхана тағала фәни болмайды. Алла субхана тағала бітіп таусылмайды дейді. Яғни яфни деген сөз Алла тағала жоқ болып кетпейді. Келесі мәселе:
Al-ирадату вал хилафу фиха. Біз енді қатты хилафына кірмейміз. Имам Тахауи айтады: «Вала якуну илля ма юриду». Алла Субхана Тағаланың қалаған нәрсесі ғана болады. Іс-қимылымыздың өзі Алла қаламаса, ол болмайды. Әрбір қимылдың бәрі негізі Аллах Тағаланың жаратуыменен, Аллах Тағаланың қалауымен болады. Әрине, енді осы жерде күмәнді сұрақтар туады. Сонда Алла Субхана Тағала жамандықтарды да қалай ма? Бір адамдар болады, өзі жамандыққа батып жүрген, енді бәрін Құдайдың қалауымен болады дейді ғой, менің де өстіп жамандық істеп жүргенім бір Құдайдың несі дейді, Алланың несі қалағаны ғой деп, сылтау іздеп бәрін Аллах Тағалаға артып жатады. Бұл өте қате сенім, бұл қадария, жахмиялардың сенімі, адасқан топ болған. Яғни бәрі Алла қалайды, Алланың қалауымен болады, жамандықты Алланың қалауымен, сондықтан жамандығында жүре бер деген сияқты адасушылықтар болған. Жоқ, бізде мына нәрсе бар. Иә, Алла Субхана Тағала қалау сипаты бар. Алла Субхана Тағаланың разы болу деген нәрсесі де бар. Сондықтан біздің сенімімізде мына нәрсе болу керек. Алла Субхана Тағала күнәларды, кәпірлікті, дінсіздікті жаратты. Алла Субхана Тағала иманды жаратты. Оны жақсы көрді. Жақсы амалдар жаратты. Жақсы мен жаманды жаратты былай айтқанда. Бірақ пендеге ихтияр берді. Пендеге таңдау берді. Оларға бір қалау жаратып берді Аллах Тағала. Сынақ ретінде. Оның бойына иман менен нәпсі деген нәрсені салды. Фәәлхәмәхә фужураха ва тақуаха деді Аллах Тағала. Алла Субхана Тағала сондай адамның жанына тақуалықты да, жаман бұзықтықты да салды деді. Осы екеуінің ортасында пенде жақсыны жаманды айырып өзі таңдайды. Алла Субхана Тағала пенденің жаман нәрсені қалап, соған ынтық болып, соған әрекет жасаса, Алла Тағала оған не істейді? Жамандығын қалап, не істейді? Жаратып береді. Ал кім тақуалығына басымдық беріп, нәпсісін тыйып, тек жақсылыққа ұмтылса, имандылыққа ұмтылса, сауап істерге ұмтылса, Алла Субхана Тағала оған жақсылық қалайды, және де сол жақсы амалдарды оған не істейді? Жаратып береді. Мысалы, Абу Жахілге Алла Субхана Тағала иманды болуын, мұсылман болуын қаламады. Бірақ имандылықты Алла Тағала өзі разы болып жақсы көрді. Демек, бұның бәрі Алла Субхана Тағаланың тағдыры, біз бұған кірісе алмаймыз. Алла Тағаланың қалағаны болады. Сіздің ниетіңізге қарай, ниетіңіз дұрыс болса, Алла Тағала сізге жақсы нәрсені қалайды. Ниетіңіз басқа болып жаман болса, нәпсіге берілген ниет болса, Алла Субхана Тағала сізге жамандықты да қалап соны бұйыртады. Құранда Алла Субхана Тағала Али-Имран сүресінің 40-шы аятында айтады: Аузубиллахи-шайтанир-раджим. Яф'алу ма яша. Аллах Тағала қалаған нәрсесін істейді. Инналлаха яхкуму ма юрид. Алла Субхана Тағала қалаған нәрсесіне үкімін жүргізеді. Алла Субхана Тағала тағы айтады: Иннама қаулуна ли шайин иза араднаху ан нақула лаху кун фаякун. Біздің, яғни біздің дегенде бұл жерде Аллах Тағала өзі. Құранда келіп жатады. Біз деп сөздер келіп жатады, оны не үшін айтатынын қазір тоқталамыз. Тура аудармасы, біздің сөзіміз, егер бір нәрсені қалаған болсақ, ол нәрсеге бол
дейміз, ол болады дейді. Бұл жерде біздің дегенде Аллах тағала өзі тәпсірлерінде біз аспан мен жерді жараттық, жоқтан бар еттік деген біз деген көпше түр сөздер келген кезде ол жерде бір Аллах тағаланың көптігі білдірмейді, Алла сақтасын. Ол жерде ұлықтық мағынасында айтады. Демек біздің негізгі алатын мәселеміз бұл жерде Аллах тағала не деді? Біз әрбір қалаған нәрсеге бол деген сөзіміз жүреді. Ол сөзіміз жүргенде ол бол деген нәрсе себепсіз болады деді. Демек қалау сипатының, ирада сипатының оның яғни нәтижесі ол мынау бар болатын нәрселерге қалаудан кейін ғана ол не болады? Бар болады. Яғни ол бір сондай сипат, Аллах тағаланың сипаты, осы сипаты арқылы Аллах субхана тағала бір нәрселерді бар қылады, бір нәрселерді жоқ қылады, бір нәрсенің уақытын ұзақ етеді, бір нәрсенің уақытын қысқа етеді, бір нәрселерді сипатын басқаға істейді, бір сипатты басқаға осы қалауы арқылы Аллах субхана тағала жаратылысын осылай басқарып меңгереді иншалла. Демек әр нәрсе ол Аллах тағаланың қалауымен екен, әр нәрсе Аллах тағаланың бұйрығымен болады екен. Пенде мысалға бір нәрсені мен істедім деп айтуға негізі болмайды. Немесе мен істеймін деп айтуға болмайды. Құранда Аллах субхана тағала Кахф сүресінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның бірде-бір өстіп айтып қалған жерінде Аллах тағала қатты сынға алған пайғамбарымызды. Еврей қауымы келіп не деді? Біраз сұрақтар қойды. Кахф мәселесінде әртүрлі 3 сұрақ қояды. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ертең жауап берем деді. Иншалла сөзін ұмытып кетеді да. Бірақ Алла субхана тағала сынақ ретінде біраз 2 айдай, 3 айдай уақиды кешіктіреді, жауапты кешіктіреді. Кейіннен аят түседі: «Я Мұхаммад, ертең бір нәрсені істеймін десең, бұны мен ертең істеймін деп айтушы болма, тек қана Алла қаласа деп айтушы бол» дейді. Демек, біз бұл жерде де осы Алланың қалау сипатына иман келтіре отырып, бір істерде мен істедім, мен оны істеген, немесе мен оны істеймін, мен қолымнан келеді деген сияқты өзіңізге сенім артып сөйлеу, ол сенімде де мұсылманның бойындағы сеніміне қайшы амал. Әр жағдайда да біз Алла қаласа деп Алла арқылы, Алланы мойындау арқылы бір нәрсені істейтіндігімізді білдіріп тұруымыз керек. Демек, әр нәрседе Алла субхана тағаланың қалауымен болады. Бүгінгі сабағымыз меніңше осымен жеткілікті деп ойлаймын. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Уақырда она альхамдулиллахи роббил аламин.